Хабарымызды әрі қарай спорт жаңалықтар жалғастырады. Қайырлы кеш спорт сүйер қауым, сіздермен Астана телеарнасында қазақстандық және әлемдік спорттағы басты жаңалықтар туралы күнделікті 5 минут айдары. Менің атым Нұрлан Нұрыш, біз бастаймыз. Бүгінгі шығарылымды жағымды жаңалықтан бастаймыз. Қазақстан құрамасы камбэк жасап, Хельсинкиден маңызды 3 ұпай алды. Евро 2024 іріктеу кезең аясында өткен Финляндия-Қазақстан матчынан футбол жанкүйерлері тек жеңіс күтті. Бірінші таймда финдік ойыншылар басымдық танытып, Роберт Тейлор есепті ашты. Ойынның екінші жартысында Магомед Адиевтің футболшылары намысты қолдан бермей. 76-шы минутта Бешикташ ойыншысы Бахтиор Зайнуддинов пенальтиді сәтті орындады. Ойынның соңында финдіктер есепті еселеуге тырысқанымен ештеңе шықпады. Керісінше, Бахтиор Зайнуддинов ойынның соңғы минутында гол салып, дубль автор атанды. Ұлттық құраманың жартылай қорғаушысы Бахтиор Зайнуддинов Финляндияға қарсы ойында дубль жасап, ұлттық құрама тарихындағы үздік сұрмерген атанды. Оған дейін Руслан Балтиев 13 голмен көш бастап тұрған еді. Естеріңізге сала кетейік, Балтиев қазір ұлттық құраманың жаттықтырушылар штабында. Қарсыластарының қақпасына 14 гол салып үлгерген Бахтиор бұл туралы былай деді. Мен өте қуаныштымын, шынымды айтсам, бұл туралы ойламадым да. Мақсатым бүгінгі ойында жеңу. Руслан, егер менен оссаң, сені мейрамханаға апарамын деді. Мен қуаныштымын, ең бастысы жеңдік. Осы жеңістен кейін ұлттық құраманың бас бапкері ойын туралы өзінің ойын айтты. Біз матчты өзіміз қалағандай өткізе алмадық. Финдер бізден гөрі белсенді және сапалы ойын өрнегін көрсетті. Бізде алаңның ортасында проблемалар болды. Біз айып добынан гол жіберіп алдық, бірақ бірінші таймның соңында ойынды теңестіре алдық. Үзілісте мен сол бағытта ойнауды жалғастыру керек екенін атап өттім. Екінші таймды біз қауіпті сәттерді құруды әлде қайда жақсы өткіздік деп санаймын. Сондықтан біз қажетті нәтижеге қол жеткіздік. Жаңа тегін X5 ойыны. Инлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижесін таңдаңыз. Және 5 миллион сіздікі болуы мүмкін. Инлайн төлеміне кепіл болады. Сонымен қатар Евро 2024 іріктеу матчында Англия құрамасы Италияны жеңіп тікелей Германияға жолдама алды. Харри Кейннің дублі мен Маркус Решфордтың голының арқасында ағылшындықтар жеңіске жетті. Ал Мальта құрамасы Украинадан жеңіліп қалды. 3-1 есебімен аяқталған ойында Челсидің ойыншысы Михаил Мудрик қарсыластың қақпасына әдемі гол салды. Қазақстан мен бір топта өнер көрсетін Сан-Марино мен Дания құрамаларда тартысты ойын көрсетті. Есепті 42-ші минутта даниялықтардың шабуылшысы Хойлунд ашты. Ойынның екінші бөлігінде Галинуччи есепті теңестіре алғанымен 70-ші минутта Поулсен Дания құрамасына жеңіс әкелді. Естеріңізге сала кетейік, H тобында Дания көш бастап тұр. 21-ші ғасырдың үздік жаттықтырушыларының бірі Жозе Мауриньо мансабын Сауд Арабиясында жалғастырады. Бас бапкерге қалтасын қалыңдататындай келісімшарт жасалды дейді. Журналист Руди Галетти өзінің Instagram парақшасында былай деп жазды. Әл-Хиляль командасы Жозе Мауриньомен хабарласты. Енді екі тарап бір-бірімен келісуде. WBO және IBF нұсқалары бойынша орта салмақтағы қазақстандық әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлы өзінің әлеуметтік желісінде екінші орта салмақтағы мексикалық абсолютті әлем чемпионы Сауль Канело Альвареспен жекпе-жек туралы мәлімдеме жасады. Сендер менің дайын екенімді білесіңдер. Егер Канело дайын болса, мен ақпан айында онымен жекпе-жекке дайынмын. Маған 4 белбеу керек, мен оны оңай нокаутқа түсіре аламын. Жаңа тегін X5 ойына Винлайн букмекерінен Винлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижелерін таңдаңыз, сонда 5 миллион теңге сіздікі болуы мүмкін. Экранда X5 бөлімінің алдыңғы ойындардың нәтижесі көрсетілген. Барша жеңімпаздарды құттықтаймыз. Винлайн қосымшасының X5 бөліміне кіріп, экранда көрсетілген ойындардың нәтижесін тапсаңыз жүлде сіздікі. Ешкіміңіз болмасын, Винлайн төлейді. Мен де әзірге осы, ертеңге дейін сау болыңыздар. Жаңа тегін X5 ойыны. Инлайн қосымшасын жүктеп алыңыз. 5 матчтың нәтижесін таңдаңыз. Және 5 миллион сіздікі болуы мүмкін. Инлайн төлеміне кепіл болады.